Жөтелді емдегендегі 7 қателікті біле жүріңіз. Ақпарат сізге қызық болса, ең алдымен каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басып алыңыз. Жөтел тыныс алу жолдарының ауруының бірден-бір белгісі. Адам жөтелу арқылы іштегі микробты, вирусты сыртқа шығарады. Осылайша ағза өзін-өзі тазалайды. Жөтел 3 аптадан 8 аптаға дейін мазалайды. Осы уақытта жөтел басылады деп әрекетсіз отыруға болмайды. Дәрігерге тексеріліп, қажетті ем шараларды жүргізу қажет. Егер жөтелді дер кезінде емдемесеңіз, созылмалы ауруға ұласады. Ол кезде шамалы салқын су ішсеңіз де, балмұздақ жесеңіз де, тәттіні артығымен жеп қойсаңыз да жөтел бастайсыз. Адам жөтелген кезде бірнеше энергия жұмсайды. Сондықтан да жөтелді уақытында емдемесеңіз, бүкіл ағзаны әлсіретіп, басқа да аурудың қозуына себепші болады. Жөтелдің өнімді және өнімсіз деген 2 түрі болады. Бірінші түрінде жөтел қақырықпен көрініс берсе, ал екіншісінде құрғақ жөтел болады. Өкпедегі, көкіректегі қақырық шыққан кезде жөтел де басылады. Сондықтан да ем кезінде қақырықты түсіретін дәрілер де қоса ұсынылады. Негізінде жөтел бастаған кез келген адамда құрғақ жөтел болады да, асқына келе қақырық қосылады. Оны сыртқа шығару арқылы ауруды біршама жеңілдетесіз. Сондықтан қақырықты жөтелден тезірек құтылғаныңыз жөн. Біз жөтел бастаған кезде мынадай қателіктерге жол береміз. Ауруымызды асқындырып аламыз. Мейлінше саулығыңызға сақ болғаныңыз абзал. Ендеше жөтелді емдеуде жіберетін қателіктерді біле жүріңіздер. Ең бірінші қателік ол жөтелдің түрін түсінбеу, анықтамау. Жөтеле бастасымен-ақ біз ем іздеуге әрекеттенеміз. Жалпы жөтел ауру емес, ол тыныс жолдарын тазартатын құрал. Жөтелу арқылы біз ағзадағы қақырықтан құтыламыз. Қақырықты сыртқа шығармасақ, ол өкпеге түсіп жайғасып алады. Ал оны күтудің орнына күресуге асығамыз. Сөйтіп жөтелдің түріне қарамай, қолымыздағы дәріні ішеміз де ауруды асқындырамыз. Құрғақ жөтел мен ылғалды жөтелге ұсынылатын дәрі 2 бөлек екенін ескермей жатамыз. Сол үшін жөтеліп бастағанда қақырықты оңай шығаратын мукалтин немесе қақырыққа қарсы дәрі ішіңіз. Екінші қателік ол антибиотик қабылдау. Біздің түсінігімізде кез келген антибиотик барлық ауруды бір күнде емдейтін ғажайып деп қабылдаймыз. Алайда бұл өте қате түсінік. Егер сіздің жөтеліңіз ұзақ уақытқа созылса және қатты жөтеліп жүрсеңіз, онда антибиотик қабылдайсыз. Антибиотикті көп қабылдау ішектің жұмысын бұзады, авитаминозға шалдықтырады, бауыр мен бүйрекке зиян келтіреді. Дәрігерлер ауру қатты асқынған кезде ғана антибиотик ұсынады. Сондықтан да өз бетіңізше ем жасап, ауруды асқындырып алмаңыз. Үшінші қателік муколитикалық дәрі ішу. Жадыңызда жүрсін, құрғақ жөтел үнемі вирустық респираторлық ауру бола бермейді. Басқа ауру басталып жатқанда да жөтелуіңіз мүмкін. Құрғақ жөтел кезінде адамда қақырық болмайды. Сондықтан да ағзаны муколитикалық дәрі ішіп уламаңыз. Сіз мұрныңыз бітелгенде, аллергия кезінде де жөтелуіңіз ғажап емес. Төртінші қателік өз бетінше емделу. Тұмау тигенде, суықтап ауырғанда ешқашан ауасы тар құрғақ бөлмеде отырмаңыз. Ауаның тарлығы ауруды одан сайын асқындырып, вируспен күресуге ағза дәрменсіз келеді. Аурудан айығу үшін күніне 2-3 рет үйге ылғалды тазалық жүргізіңіз. Еденді, сөрелерді сулы шүберекпен сүртіңіз. Бөлменің шетіне ыдыспен су қойсаңыз да болады. Бесінші қателік дәрі ағзаға зиян, химияға бай деп ойламаңыз. Оның орнына шөптермен емделетін науқастар да бар. Бұл да өрескел қателік екенін ұғыныңыз. Шөп ауруды емдемейді, уақытша ғана басуы мүмкін. Уақыт өте қайтадан ауру басталады. Алтыншы қателік қыша, яғни горчица мен банкінің көмегіне жүгінбеңіз. Әсіресе жөтеліп жүрген кезде бұл ең қауіпті әдіс. Біріншіден, қақырық толы өкпенің тесігін тартып, қақырықтың сыртқа шығуына кедергі болады. Екіншіден, теріңіз күйіп қалуы мүмкін. Жетінші қателік жөтел өзі кетеді деген ойдан арылыңыз. Мұрынның бітелуі, су ағуы уақыт өте басылады. Сол секілді жөтел де жазылады деп бейжай қарамаңыз. Дерттің алдын алу ағзаға әлде қайда пайдалы екенін есіңізде сақтаңыз. Жөтелді дұрыс қалай емдейміз?
Басты тапсырма өкпені қақырықтан тазалау. Алғашқы күндері өкпеге қақырық жиналып, жөтел құрғақ күйінде көрініс береді. Уақыт өте келе ол сұйылып, ағзадан шығуы керек болады. Міне осы кезде қақырықты түсіретін дәрілерді ішу керек. Қақырыққа қарсы дәріні күндіз ішу қажет. Себебі таңертең қақырық жақсы бөлінеді де сыртқа шығару оңай болады. Ал егер түнде ішетін болсаңыз, ұйқылы ояу, оны шығаруға ерінесіз. Қақырық деген не? Қақырық тыныс жолдарында жиналатын сұйықтық. Оның ауруға байланысты түрлері болады. Суық тигенде немесе тыныс жолдары қабынғанда қақырық шырышты болады. Бактериялық ауруға шалдыққанда қақырық іріңді болып келеді. Өкпе ісінгенде ұйыған қақырық бөлінеді. Туберкулез немесе тыныс жолдары қатерлі ісік ауруына шалдыққанда қан аралас қақырық пайда болады. Қайсы түрі болса да тыныс жолдары қақырықтан таза болуы керек. Әйтпесе ауру асқынған үстіне асқына түседі. Қақырық түспесе не істеу керек? Оның сыртқа шықпай жиналуы көптеген аурудың асқынуына себепші болады. Оны өкпеге жеткізбей, тыныс жолдары арқылы сыртқа шығаруымыз қажет. Егер қақырық түсіретін дәрі көмектеспесе, онда жылы суды көбірек ішіңіз, ингаляция жасаңыз, зімбір, яғни имбир қосылған шай ішіңіз, тыныс жолдарына жаттығу жасаңыз. Бастысы, саулығыңызға немқұрайлы қарамаңыз. Жөтеліп бастағаннан-ақ пульмонолог немесе терапевт дәрігерге тексеріліңіз. Ол сізді толық тексеруден өткізіп, қажетті ем шараларын ұсынады. Жөтелді өз бетіңізше үйде емдеуден сақтаныңыз. Жоғарыда айтылған қателіктерге жол бермеңіз. Ақпарат сіздерге пайдалы болады деген ойдамын. Дендеріңіз сау болсын.